Петропавлда әскерилер арасында мемлекеттік тіл менің тілім атты байқаудың екінші кезеңі өтіп жатыр. Онда мемлекеттік тілді жетік меңгерген ұлты қазақ емес, алты әскери қызметші бақ сынауда. Жеңімпаздар қыркүйек айында бас қалада өтетін ақтық сынға жолдама алады. Елімізде әскерилер арасында мемлекеттік тіл менің тілім атты байқауы жыл сайын ұйымдастырылады. Негізгі мақсат мемлекеттік тілдің мәртебесі мен мерейін арттыру. Осы жолғы сайыста Петропавл, Қостанай, Қарағанды, Теміртау, Степногорск қалаларының әскерилері өз бақтарын сынап жатыр. Айта кетейік, аталған байқау үш кезеңнен тұрады. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның барлық әскери бөлімдерінің орналасқан өңірлерде өтіп жатыр. Бүгінгі іс-шараға өткізіліп отырған іс-шараға бұған 5 әскер бөлімінен келіп отыр. Қостанай қаласынан, Қарағанды қаласынан, Теміртау қаласынан және Степногор қаласынан келіп отыр. Және осы өзіміздің Петропавл қаласындағы орналасқан әскери бөліміне қатысып отыр. Кирилл Пономаренко Қостанай облысының намысын қорғауда. Қазақ тілін жетік меңгерген әскери қызметші бірінші кезеңнен сүрінбей өтіп, екінші кезеңге де мықты дайындықпен келген. Ол конкурс барысында жерлесіміз Аққиық ақын Мағжан Жұмабаевтың сағынды мәнін орындап шықты. Бүгінгі жарыста Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арнайы сағындым деген әнін орындаймын. Көптеген өзіміздің әріптестер қатысты. Сол жерден бірінші орынға ие болып, осы Петропавл қаласына жолдама алдық. Байқаудың ақтық сыны қыркүйек айында Астана қаласында өтпек. Финалдық кезеңге барлығы 8 қатысушы жолдама алады. Іздеу сұрау батыр ұлдан бар ма ғайын? Ат шаптырып шауып келдім шашу үшін, бол бәйгеде тақымымды қыса ғайын. Келдім соңау Қостанай өңірінен, 66-97 әскери бөлімінен. Ұлан Ыдырыс, Айнұр Досан, Денис Кузнецов, жаңалықтар қызметі.